Кәмелеттік жасқа толмағандар арасында қылмыс жасау көбейген, оның басым көпшілігі ұрлық. Балалардың қауіпсіздігі де қазіргі уақытта күн тәртібінде өзекті тұрған мәселе. Бұл сұрақтар облыстық полиция департаментінде өткен ведомство аралық кеңесте талқыланды. Оған құқық қорғау органдарының қызметкерлері, оқу орындарының басшылары, жекеменшік күзет мекемелерінің өкілдері қатысты. Кеңесте қаралған негізгі мәселе балалардың қауіпсіздігі болды. Бұл бағытта кемшін тұстар бар екенін жақында Петропавл қаласында болған оқиға анық көрсетті. Облыстағы оқу орындарда тексеріс жүргізіліп, бейнебақылау құрылғылары орнатылып жатыр. Бұл ретте күзет фирмаларына артылған жауапкершілік көп. Дегенмен олар заңбұзушыларға қарсылық көрсетуде дәрменсіз болып жатады. У нас порядка 439 школ уже оборудовано видеонаблюдением. Облыстағы 430 мектеп бейнебақылаумен қамтамасыз етілген. Білім ошақтарында турникеттер, металл іздеуші құрылғылар, дабыл батырмалар бар. Бізге күзет фирмаларын қарау керек. Мектептерде отыратын күзетшілердің барлығы дерлік егде жастағы адамдар. Олар заңбұзушыларды тоқтатып, қылмысын алдын ала алмайды. Ал оның салдары ауыр болуы мүмкін. Петропавлдағы болған жағдай осының айқын көрінісі. Сондай-ақ балалар арасындағы қылмыс мәселесі де талқыланды. Былтыр 2021 жылмен салыстырғанда кәмелеттік жасқа толмағандар жасаған қылмыстар саны 11%-ке артқан. Ақкөл ауданында мұндай заңбұзушылар облыстық орташа көрсеткіштен 5 есе көп. Өткен жылы заңды аттап басқан жоғары оқу орындарының 11-і, колледждердің 35 студент, сондай-ақ 27 оқушы анықталған. Наибольшая регистрация преступлений, совершенных детьми. Балалар арасындағы қылмыс көп тіркелген өңір Ақкөл ауданы, 18 жағдай, Көкшетауда 15, Степногорск пен Қосшы қалаларында және Атбасар Бұланды аудандарында 6 деректен. Балалар жасаған қылмыстың көбі ұрлық. Бұл заңбұзушылық жасөспірімдер жасаған қылмыстарын 66% алып тұр. Жиында өзге де жауапты мемлекеттік органдардың өкілдері баяндама жасады. Білім басқармасының мамандары қылмыстың алдын алуға бағытталған жоспарлармен бөлісіп, қабылданатын тәрбиелік шаралар туралы айтып берді. Мектептерді цифрландыру, қауіпсіздік құрылғыларының техникалық жағдайы және күзетті күшейту бойынша сұрақтар талқыланды. Аида Хамитова, Василий Павлиди, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.